Құрметті 53-ші мектеп гимназияның ер азаматтары, қоғамдық гуманитарлық пәндер кафедрасы мұғалімдерінің құттықтауын қабыл алыңыздар. Сіздерді 7 мамыр Отан қорғаушылар күні жалпы ұлттық мерекемен құттықтаймыз. Адал, елге қайырымды, отбасына мейірімді болыңыздар. Жүректеріңіз оттай лаулап, жандарыңыз әрдайым жас болсын. Қайратты, мақсатты болыңыздар. Армысыздар, ардақты азаматтар, отбасының тірегі елді бастар. Құтты болып мереке баршаңызға, бақ береке әкелсін отбасына. Халқымызда ер елінің қорғаны деген аталы сөз бар. Сіздерге, сіздердің отбасыларыңызға амандық, береке, бірлік, еңбекте жеміс пен шығармашылық табыстар тілеймін. Отанға адал, елге қайырымды, отбасыңызға мейірімді болыңыздар. Жүректеріңіз оттай лаулап, әрдайым жас болыңыздар. Еліміздің өркендеу жолында атқарып жатқан игі қызметтеріңізге табыс, отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, мол бақыт тілейміз. Сіздерді 7 мамыр Отан қорғаушылар күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Аға ұрпақ пен жас буынның отанымызды қорғап, қызметте айтулы үлес қосқан біз әрқашан мақтан етеміз. Сіздерді тәуелсіз мемлекетіміздің айбынды мерекесі Отан қорғаушылар күнімен құттықтаймын. Бүгінгі ерекше күні сіздерге шын жүректен бақыт пен татулық, әрбір отбасына ізгіліктер мен игіліктер тілеймін. Құрметті ер азаматтар, Баян батырдай батыл, Қозы Көрпештей көрікті, Төлегендей сүйікті болыңыздар. Райымбектің батырлығын, Қабанбайдың батылдығын, Қарасайдың өткірлігін тілеймін.